Білімді жастар жарқын болашақ. Көкшетауда дәл осындай атаумен 5-ші жас педагогтар форумы өтті. Ауқымды шараға республиканың 13 аймағынан келген жас ұстаздар қатысты. Олар өзара тәжірибе алмасып, біліктіліктерін шыңдады. Арман Нұрмұхаметов осы форумға қатысу үшін Ерейментаудан арнайы келіпті. Шара барысында жас педагог көрнекі ақпаратты пайдаланудың түрлі әдісін көрсетті. Ол осындай тың материалдар оқушылардың сабаққа деген қызығушылығы мен құлшынысын арттыратынына сенім білдірді. Әрине, жалпы тақырыпты айтудан гөрі көрсеткен әрине дұрыс болып табылады. Сол себептен тарих сабақтарында, қазақ әдебиеті сабақтарында, одан кейін жалпы түрлі сабақтарда көрсетуге болады. Форум өте жақсы бір бастама деп ойлайым, себебі жас ұстаздарға бір-бірімен жаңағы диалогтық алан құру арқылы бір-бірімен тәжірибе алмасуға, одан кейін бір-бірлерінің тәжірибелерін қарап, өз тәжірибелеріне осы ақпараттарды енгізуге, тәжірибені таратуға өте жақсы деп ойлаймын. Айталық, бүгінде облыс бойынша Арман сияқты 1200-ге жуық жас педагог еңбек етеді. Биыл олардың қатары тағы 450 маманмен толыққан. Қазіргі таңда ұстаздарға материалдық көмектен бөлек көрсетілетін әдістемелік қолдау да зор. Бұл форумның негізгі мақсаты жас педагогтердің кәсіби дамуына үлес қосу және әдістемелік көмек көрсету. Тәжірибе алмасу барысында қатысушылар өздеріне қажетті маңызды мәлімет алады деген сенімдемін. Форум соңында белсенді педагогтар ақшалай сыйақымен марапатталды. Ал жас мамандардың тәжірибесі толығатын осындай шаралар алдағы уақытта да жалғасын таба бермек. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24.